сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Бүгін бізде пәнім өтетін пән метрология және ақпараттық өлшеу техникасы. Бүгін тыңдайтымыз үшінші дәріс тақырыбы. Үшінші дәріс тақырыбының атауы өлшеу қателігі бөлінісі. Дәріс жоспары. Өлшеу қателігі туралы негізгі мәліметтер және қателік бөлінісі. Дәрісті оқитын энергетикалық жүйелер кафедрасын аға оқытушы Акумова Сауниха Сеновна. Өлшеу қателігі туралы негізгі мәліметтер. Машиналар сапасын өлшеу техникасын қолданбай қорытындалу мүмкін емес. Яғни, әрбір өнімді өндеп шығару кезінде өлшеу жұмыстары қажет. Өлшеу кезінде қолданылатын өлшеу аспаптары дәлдікті баламаланған. Өлшем бірліктерін дәлдікті беруін қамтамасыз ететін уақыттылы тексерілген болса, сол кезде дайын өнімнің өлшемдері есептеу немесе стандарттау негізінде орнатылған дұрыс болады. Еліміздің өндіріс кәсіпорындарында өзара ауыстырымдылық негізінде мамандандыру және кооперация атқару үшін өлшеулердің қажетті дәлдігін және өлшеу бірлігін қамтамасыз ету қажетті. Өлшеу бірлігі дегеніміз өлшеу жұмыстары заңды орнатылған өлшеу бірліктерімен және нормаланған дәлдікпен анықталған нәтижелер. Ұзындық өлшемдерін беру және оларды тексеру әдістері жүйесі ғылыми дәлелделген және ол мемлекеттік өлшеу жүйесінің бөлігі болып табылады. Осы жүйеге байланысты барлық өлшеу жабдықтары келесі топтарға бөлінеді. Физикалық мәндер эталондары, үлгілі мөлшерлер және аспаптар, жұмысшы мөлшерлер және жұмысшы аспаптар. Эталондар. Не дегеніміз эталондар? Ең жоғары дәлдікті қамтамасыз ету және сақтау үшін арналған үлгілі өлшемдер, мөлшерлер және аспаптар. Олардың қатарына метрдің үлгісі, эталондық шетті ұзындықтар мөлшерлерінің жиынтығы, реттілігі бойынша бірінші, екінші және үшінші жиынтығы жатады. Бірінші реттілікті эталондарды метр үлгісі бойынша ал екінші реттіліктіні бірінші реттілікті бойынша, ал үшінші реттіліктіні екінші реттілікті бойынша тексереді. Үлгілі мөлшерлер және аспаптар. Лабораториялық және зауаттық мөлшерлерді баламалау және тексеру үшін арналған.
Олар разрядтарға бөлінеді және бір-біріне қатысты тексеріледі. Цехтық мөлшерлер және аспаптар өнімдерді тексеру үшін қолданылады. Оларды әрбір өндіріс орнында ұйымдастырылған метрологиялық лабораторияларда үлгілі мөлшерлер және аспаптар бойынша тексереді. Еліміздегі барлық өлшеулер бірлігін және дәлдіктілігін мемлекеттік стандарттау қызметі бір тұтас метрологиялық жүйесі бойынша атқарады. Өлшеу жабдықтары мезгіл бойынша тексеруден өтеді және олар орнатылған техникалық талаптарға сәйкестігі, қолдануға жарамды немесе жарамсыз қорытындылады. Барлық өлшеу және бақылау жабдықтары құрылымы және қолдану сипаттары бойынша келесі топтарға бөлінеді. Мөлшерлер, өлшеу аспаптары, өлшеу қондырғылары мен жүйелері. Мөлшерлер деп берілген физикалық мәннің шамасын өлшеуге қажетті дәлдікпен нақты көрсетуге арналған денелерді немесе құрылғыларды айтады. Өндірісте көбінесе қолданылатын ұзындықтар өлшемдерінің мөлшері болып, жазық параллельді шеті ұзындықтар мөлшерлері болады. Ал бұрыштық өлшемдер үшін бұрыштық мөлшерлер болады. Мөлшерлер қатарына калибрлер жатады. Калибрлер машина жасау саласындағы бұйымдардың өлшемдерін, пішіндерін, беттерін, осьтер бір-біріне қатысты орналасуын және сапаны қойылған техникалық талаптарға сәйкестігін бақылайды. Өндірісте ең жиі қолданылатын калибрлер құрылымдары калибр тығын, калибр қапсырма өлшемдерді бақылау жұмыстарының қажетті дәлдігін және жоғары өнімділігін қамтамасыз етеді. Сондықтан олар машина жасау саласында бақылау үшін қолданылатын негізгі техникалық жабдық болып табылады. Калибрлердің басты кемшілігі – олар тек қана бұйымдар өлшемдерінің ақауын қорытындылайды. Олардың көмегімен ақауды шектеуге немесе себебін анықтауға мүмкін емес. Келесі маңызды кемшілігі – олар тек қана бір өлшемді бақылайды. Сондықтан ірі көлемді және жаппай өндірісте есептік өлшеуіш құрылғыларымен жабдықталған, мысалы, индикаторлар, рычагты бастиектер, микрокаторлар
Тағы да басқа өлшеуші айлау бұйымдар кеңінен қолдана бастады. Қателік бөлінісі. Қателік деген не? Қателік бұл кірістік шамалардың шын мәнінен өлшеу нәтижелерінің ауытқуы. Өлшеу қателігінің екі құраушысы бар. Бірінші, аспаптық қателік. Бұл өлшеуіш құралдары қабылдаған қателіктен тәуелді. Біз аспапты қараған кезде, аспаптың бет жағында бізде условно обозначение болады. Ол жерде бізде не болады? Бізде әріп болады. Аспапта әріп А болса, оның аты амперметр болады. Оны білесіндер. В әріп болса, онда вольтметр болады. W әріп болса, ол бізде ваттметр деп саналады. Тағы не болады аспаптарда? Аспаптарда шкала болады. Шкаланың ең үлкен мәні ол өлшеу диапазоны деп аталады. Сосын бізде стрелка болады, тіл. Қолдығылатын тіл болады. Тағы не болады? Тағы бізде ол жерде класс дәлдігі болады. Обычно аспаптарда 1.5 дәлдік класы болады. Осы 1.5 дәлдік аспаптың дәлдік класы аспаптық қателік деп аталады. Әдістемелік қателік. Бұл өлшеу әдісінің толықсыздығынан тәуелді қателік. Енді қараңдар. Бізге не істеу керек? Біз 5 ампер токты өлшеу береміз. Оны біз немен өлшейміз? Оны біз амперметрін өлшейміз. Токты біз ең ғана амперметрімен өлшей аламыз. Амперметр бізде өлшейтін ток 5 ампер. Бізде 2 амперметр болады. Бірінші амперметр өлшеу диапазоны 5 ампер, екінші амперметр бізде өлшеу диапазоны 25 болады. Қалай ойлайсыздар, қайсын алу керекпіз? Қателігі төмен болсын. Біз не істейміз? Біз аламыз 5 ампер, біз амперметр аламыз, өлшеу диапазоны 5 ампер тең болғанда аламыз. Сонда бізде әдістемелік қателік азаяды. Біз 5 амперді 25 өлшеу диапазонымен амперметрмен өлшеген кезде біздің әдістемелік қателігі көбейеді. Сондықтан 25-ті алсақ, онда бізде аспаптың қателігі, оған қосылатын еще әдістемелік қателігі болады. Түсінікті ма? Сосын тағы қандай условно обозначение болады. Перпендикуляр. Перпендикулярдың суреті болады. Ол не дегені? Ол осы аспапты перпендикуляр бойынша ғана қолдануға болады. Оны кішкене қисайтсаңыз, онда оның қателігі көбейеді. Ол оның қателігі көбейеді. Басқаша ауыз мәнді көрсетеді. Қандай қателікті сіздер физикадан білесіндер? Бізде абсолютті, салыстырмалы және және келтірілген қателік бар. Бізде келтірілген қателік ол 100%-ға көбейтсек, бізде ол класс дәлдігі болады. Түрленгіштер мен құрылғылардың өлшеу қателіктері.
мына жерде бізде көрсетілген қателік. Сандық өрнек тәсілі бойынша абсолюттік болады, салыстырмалы болады. Абсолюттік ол шын мәнін және аспаптан алған мәнін айырмасы болады. Уақыт өзгерістеріне байланысты статикалық және динамикалық. Ол деген не? Біздің қателіміз уақыт бойынша өзгерсе, ол динамикалық қателік деп есептеледі. Ал біздің мәніміз уақыт бойынша өзгермесе, онда бізде статикалық қателік деп аталады. Ол физикадан білетін нәрсе, статикалық ол тұрақты, динамикалық ол өзгеретін мән. Өзгеріс сипаты бойынша жүйелік кездейсоқ. Ол деген не? Біз бір мәнді 5 рет өлшесек, оның қателігі бірдей болады. Ол жүйелік қателігі. Ал біз 5 рет өлшек и каждый раз басқаша қателік болса, онда ол уже кездейсоқ болады. Пайда болу жағдайында негізгі, основная и қосымша қателіктер болуы мүмкін. Абсолюттық қателік. Енді қараңдар, осы үш қателікке бізде есеп болады. Сондықтан осы формуларды жазып алыңдар. Абсолюттық қателік. Өлшенетін шама бірлігінде өрнектеледі және келесі формуламен анықталады. Жай айтқан кезде, значит, дельта, значит, осы әріппен, дельта әріппен абсолютті қателік обозначается. Неге тең болады? Аспаптан алатын мән мен шын мәнін айырмасы. Мұндағы X өлшеу кезінде алынған мән. То есть аспаптан алынған мән. X и шындық мәні. Минус таңбасымен берілген абсолюттік қателік түзету деп аталады. Минуспен. Оны біз есептеген кезде біз осы дельтаның модулін аламыз. Оны ұмытпаңыз. Бізде минус жойылады. Таңбасы жойылады. Салыстырмалы қателік. Осы формуланы тоже жазып алыңыз или фотоға түсіріп алыңыз. Абсолютті қателіктің өлшенетін шаманың шын мәнін қатынасына тең және 100%-ға өрнектеледі. Мына жерде бізде міне кішкентай дельта әріпімен жазылады салыстырмалы қателік. Үлкен дельтамен ол абсолюттік қателік, кіші дельтамен ол салыстырмалы қателік жасалады. Мына жерде көріп отырсыңдар ғой, да? Дельта абсолютті қателік бөлінген шын мәніне и көбейткен 100%-ға. Бізде салыстырмалы қателік пайызда өлшенеді. Жасалады. Өлшеу аспаптарды әр түрлі өлшеу дәлдіктермен салыстыру үшін келтірілген қателік деген ұғым енгізілген. Ол мынаған тең. Мына жерде бізде салыстырмалы қателік. Мұнда xn нормалайтын мән. Егер нөлдік көрсеткіш өлшеу диапазонының сыртында немесе шетінде орналасады. Xn ол максималды мән. Өлшеу диапазоны 20 болса, онда Xn бізде 20 болады. То есть максималдық мән. Егер нөлдік белгі өлшеу диапазонының
аралығында орналасса, онда нормалық мән өлшеу шектерінің модульдерінің жиынтығы сияқты анықталады. Xn, мына жерде x конечная, x на x максимальная, x минимальная. Одан басқа қателіктің келесі түрлерін ажыратады. Бізде шкала 0-ден 20-ға шейін басталуы мүмкін. Тағында шкала болу мүмкін минус 0 плюс та, осында да шкала болу мүмкін. Аддитивті қателік. Ол өлшенетін шамаға бағынышты емес қателік. Оны басқалай 0 қателігі деп атайды. Мультипликативті қателік. Шамасы өлшенетін шамаға пропорционал қателік. Оны кейде басқалай сезімталдық қателігі деп те атайды. Нақтылық. Ол қателікке кері шама. Кіріс шамасының уақыт аралығындағы өзгерістеріне бағынышты келесі қателіктерді бөледі. Статикалық қателік. Шамасы уақыт аралығында өлшегенде тұрақты болатын қателік. Динамикалық қателік. Бұл динамикалық режимдегі қателік. Және статистикалық қателіктер арасындағы айырымы болып табылады. Бірақ ол нақты уақыттағы өлшенетін мөлшер мәніне сәйкес келеді. Жүйелік қателік. Бұл қателік қайта сол шаманы өлшегенде тұрақты болып қалатын немесе заңды түрде өзгеретін қателік. Кездейсоқ қателік. Бір шаманы қайта есептеуде уақыт аралығында кездейсоқ өзгеретін қателік құраушысы. Мысалы, Вильсон камерасы мен өлшеу. Қателіктерді пайда болу шартына байланысты бөледі. Негізгі қателік. Қалыпты жағдайдағы өлшеу құрылғыларының қателігі. Қосымша қателік. Бұл олардың қалыпты мәндер аймағы шегінен шығуы немесе қалыпты мәннен бір немесе көп әсер етуші шаманың шақыруымен болатын өлшеу құралының қателігі. Өлшеу құрылғыларына 1-ден 8 сәйкес дәлдік кластар меншіктелген. Бізде аспаптар 8 дәлдік кластары болады. Өлшеу құрылғыларының дәлдік класы деп оның жіберілетін негізгі және қосымша қателіктермен сипатталған жиынын айтады. Бізде біз қолданатын дәлдік класы ол 1.5. Егер медицинада керек такой высокая точность аспап керек болса, онда оның дәлдік класы 0.05 болады. Ең үлкен дәлдік бізде 4 болады. Есептің шешімі. Мысалы, енді біз осы қателіктерге есеп жасайық. Осы есептер сендерде емтиханда болу мүмкін. Енді қараңдар, 0.5 дәлдік классының амперметр шкаласы 150 бөлімге бөлінеді. Құрылғының
сезімталдығы, чувствительность приборы, да, 0,2 құрайды. Егер құрылғы 32 бөлімде көрсетсе, абсолюттік және салыстырмалы қателіктерді анықтаңыз. Енді біз берілген шартқа біз шешім жасаймыз. Бізде 0,5% ол бізде не? Ол бізде класс дәлдігі. Класс дәлдігі бізде 0,5. Оны біз 100-ге көбейтсек, бізде келтірілген қателік болады. N бізде бөлімге бөлінетін. Бізде бар шкала. Шкала бізге 150-ге бөлінеді. 150. Біздің максималдық өлшеу диапазон біз қазір табамыз. Бізге ол белгісіз. S бізде не? Бізде ол сезім талды. Сезімділік. N бізде 32 бөлімде көрсеткен. Енді біз не істейміз? Бізге табу абсолюттік және салыстырмалы қателіктерді іздеу керек. Енді қараңыз, мына жерде бізде амперметр. Ең бірінші абсолюттік қателіктің формуласы. Көріп отырсыңдар ғой, да? Енді қараңдар, мына жерде бізге нау дельта белгісіз, xn бізде белгісіз, гамма бізде белгісіз. Салыстырмалын тоже біз таба алмаймыз. Бізде біреу ғана жама бар, бізде гамма ғана бар, да? Ол келтірілген қателік ғана бар. Белгілі соғаны. Енді қараңдар, енді біз қалай табамыз өлшеу диапазонын. Бізде өлшеу диапазонын бөліктерін білеміз, және сезімдікті білеміз. Біз не табамыз? Біз өлшеу диапазонын табамыз. Осы аптың өлшеу диапазонын табамыз. Енді 32-де бізде тіліміз, аспаптың тіліміз, стрелкамыз 32-де бөлігінде тұр. Осы бөлікте бізде ток измерені, аспаптан алынған бізде 160 миллиампер болады. Енді біз не істей аламыз? Біз дельтаны таба аламыз. Дельтаны таба аламыз. Бізде мына жерде бізде болған міне. Мына жерде осыдан біз міне мына формула, міне мына формуладан біз не? Мынау белгісіз, мынау белгілі, мынаны біз таптық формула бойынша міне. И N бізде 750 миллиампер болды, да? Осы формулаға шамаларды қоямыз. И біз не табамыз? Біз абсолют қателікті табамыз. Енді мына формулаға барған кезде біз абсолюттік белгілі, X измерені белгілі, біз салыстырмалы қателікті табамыз. Енді амперметр екінші есепті қарастырайық. Амперметрдің көрсеткіші 2 ампер. Оның жоғарғы шегі 5 ампер. Тізбекте жалғанған үлгілі құрылғының көрсеткіші 2,1 ампер. Амперметрдің салыстырмалы және келтірілген қателігін анықтаңыз. Енді біз
екі бүтін бір ол шындық мән. Біз шындық мәнін алып, аспаптан алған мәннің айырмасын табамыз. Бізде шыққаны 0 бүтін 10 минус таңбасы мен. Міне, мына жерде көрсетілген, что модульдарын аламыз. Значит, таңбасы бізде, минус таңбасы бізде жоқ болады. Салдырмалық қателігін қалай табамыз? Бізде мынау белгілі, мынау белгілі. Сондықтан біз салыстырманы қателігін таба аламыз. Келтірілген қателік. Мына жерде міне, онау біз белгілі, мынау белгілі. Немесе екі класс дәлдігі. Өз бетінше шешуге арналған есептер. Енді мынаны алып есептеңіз. Бірінші 5 бала менде бал алады. Әрбір есепке мен 5 бал қоям. Енді алып есептеңіз. Кім бірінші 5 бала шешім тапса, онда маған қолдарын көтеріңіз. Дәріске қатысты сұрақтар, өлшеу қателігі туралы негізгі мәліметтер, қателік бөлінісі. Осымен біздің дәрістеріміз аяқталады. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше.